Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Келесі қарастыратын дәрісіміз бүгінгі электрондық күшейткіштер. Кернеу немесе ток күшінің амплитудасын, сонымен қатар электромагниттік тербелістердің қуатын арттыру үшін электрондық күшейткіштер деп аталатын арнайы құрылғылар қолданылады. Олар атқаратын функцияларына қатысты кернеу күшейткіші, ток күшейткіші және қуат күшейткіші болып бөлінеді. Күшейтілетін жиілік диапазоны бойынша олар дыбыстық жиіліктің күшейткіші, радио жиіліктің күшейткіші және бейне күшейткіші болып бөлінеді екен. Осы соңғылары сигналдарды жиіліктің кең шектерінде, яғни ондаған герцтен ондаған мегагерцке дейін күшейте алады. Бейне күшейткіштер радиолокациялық құрылғыларда, телевизиялық және өлшеуіш аспаптарда қолданылады. Сигналдарды күшейту үшін қолданылатын электрондық аспаптарды кіру сигналымен басқарылатын кедергілерді қарастыруға болады. Сонымен күшейткіш активті сызықтық 4 үштікті сұлба болып табылады. Күшейткіш кернеу немесе ток бойынша беріс коэффициентімен сипатталады. Оны мына төмендегі формуладан көрсетуге болады. Мұндағы, яғни К, У төбесінің нүктесі бар, омега тең болады. У төбесінде нүктесі бар, шығыс омега, бүгінген У төбесінің нүктесі бар, кіріс омега. Осының бәрін К, У, омега, Е-нің, Ж-фи, омега дәрежесінде белгілеп жібереміз. Ал К, И төбесінің нүктесі бар, омега, бұның мәні бұл сәйкесінше И төбесінің нүктесі бар, токтың, И төбесінің нүктесі бар, кіріс токқа қатынасы. Яғни бұндағы К, У төбесінің нүктесі бар, омега және К, И төбесінің нүктесі бар, шамалары кешендік, яғни күшейткіштің шығуында сигналдың амплитудасы және фазасының кіруіндегі мәнімен салыстырғанда өзгеруін сипаттайды. Күшейткіштің беріліс коэффициентінің модулын күшейту коэффициенті деп атайды. Электрондық аспаптың шығу тізбегіне резистор жалғанған күшейткішті опероидтық немесе резисторлық деп атайды. Резисторлық күшейткіштерді дыбыстық жиіліктегі кернеулерді күшейтуге кең және жоғары жиіліктерді күшейтуге сирек қолданады. Күшейту каскадтарының саны қажет болатын күшейту коэффициентіне тікелей тәуелді. Күшейту каскадтары бір типті аспаптардан немесе комбинациялық, яғни мысалы бірінші каскад өрістің транзистордан өрістік транзистор, ал екінші каскады биполяр транзистордан құрылуы мүмкін. Мұндай комбинацияларды пайдаланып, күшейткіштің жоғары кіру кедергісін және үлкен күшейту коэффициентін алуға болады. 15-ші А және Б суреттерге көңіл аударатын болсақ, яғни бұнда біз бұл сұлбада бізге бейнеленген кескіндердің, бейнеленген элементтердің бәрі бізге таныс. Біз физика курсынан да білеміз, электроника курсынан да білеміз. Яғни мұнда резисторлар тұр, мынада транзисторымыз тұр, конденсаторымыз тұр. Енді осы 15 АБ суреттерде биполярлық және өрістік транзисторлардағы бір күшейту каскадтарының
негізі сұлбалар келтірілген. Резистор каскадтың жүктеме кедергісін құрайды. Яғни жүктеме кедергі отырамыз RJ. Осы каскадтың жүктеме кедергісін құрайды. Күшейткіштерде электрондық аспаптар сәйкес ортақ эмиттерлі. Ортақ бастаулы сұлбалар бойынша қосылған. Ортақ эмиттерлі. Бойынша қосылған. Күшейткіштерге қойылатын негізгі талап жиіліктің берілген жолағында сигналды бұрмалаусыз, яғни бұрмалаусыз күшейту болып табылады. Күшейтудің сызықтық болуы электрондық аспаптың жұмыс режимін дұрыс таңдау арқылы жүзеге асады. Биполярлық транзистордың қажетті жұмыс режимін орнықтыру үшін оның базасына кернеу бөлгіштің R1, R2 көмегімен ығысу кернеуін түсіреді. Транзистордың температураның кең шектерінде жұмысында және оны бір типті транзисторға алмастырғанда режимді тұрақтандыру үшін ығыстыру сұлбасы қолданылады. Режимді тұрақтандырудың бір әдісі эмиттер тізбегіне резистор эмиттер қосу болып табылады. Резистор эмиттер қосу болып табылады. Яғни электрондық аспапты эквивалент Y параметр көп үштікті сұлбамен алмастыру арқылы күшейткіш каскадтың эквивалент сұлбасын құрады. Және оның негізінде есептеулерін жүргізеді. Мына жерде эквивалент сұлбаға көшіп жатырмыз. Қуат күшейткіштің жоғарыдағы сурет негізгі қызметіне белгіленген жиіліктер жолағында жүктемеде берілген қуатты бөліп жатады. Қуат күшейткіштің негізгі параметрі болып жүктемеге берілетін пайдалы қуат, пайдалы әсер коэффициенті және күшейтілген жиіліктер жолағы 5 нормалы коэффициенті болып табылады. Сұлбаның орындалуына қарай қуат күшейткіштері бір тақтылы және екі тақтылы бөліп бөлінеді екен. Бір тақтылы сұлба күшейткіштің сызықтығына жоғары және сұлбаның үнемді жұмысына төмен талаптар. Яғни бұны А класс режимде істейді деп айтамыз, транзистордың А класс режимде істеу. Яғни төмен талаптар қойылғанда қолданылады. Жүктемеде бөлінген қуат, яғни П жүктемедегі қуат тең болады это транзистордың бөлінген шығыс қуаты. Мұнда шығыс қуат деп отырғанымыз трансформатордың бірінші реттік орамасындағы қуат. Ал это транзистор деп отырғанымыз бұл біз білетін пайдалы әсер коэффициенті осы трансформатордың. Енді мына суреттерге көңіл аударатын болсақ, бұл өрнекті мына түрде жазамыз. Жаңа соңғы өрнек. Ашып жазатын болсақ, қуат бізде токтың квадратымен кедергі көбейтінсе тең болатын, енді физика курсынан білеміз. Енді соны алмастыратын болсақ, яғни мына жердегі екінші ток мына жерде E2 жүреді, E2 жүреді, мына жерде R жүктеме тұр. Яғни E2 квадрат көбейтілген R жүктеме это транзистор E1 квадрат тең R жүктеме штрих дейді. Мұндағы R жүктеме штрихті отқамыз коллекторлық тізбекке келтірілген кедергі. Оның мәні ашып жазатын болсақ R жүктеме штрих ол деп отқамыз 2 квадрат көбейтілген R жүктеме бөлінген E1 квадрат это транзистор. Ары қарай ықшамдайтын болсақ мәндерін қойып онда мына жерде n квадрат деген коэффициент енгізіп кетіп жазып жіберсек r жүктеме бөлінген
Etta kvadrat. Bundağa endi otkamız omega 1'nin omega 2 katnası. Yani n transformasyalı koeficienti bolup табылат. Транзистордун сызыктык режимин R1, R2, R3 резисторлору камтамасыз этет. R1, R2, R3. Так, транзистордун мету. Яны бул катушкадан турат, э? Биринчи орунду, экинчи орунду. Эки тактылык күчөйткүч сызыктык режимде, немесе кичи сигналдар үчүн A классы, ал үлкен сигналдар үчүн B классы режимдер болуп эсептелинетин А бар режимде жумуш иштей алат. Онун негизги артыкчылыгына үнөмдүүлүгү жатат. Бирок бул каскадтарга фаза инверсте суулар түрүндө орундалган 17 сүрөткө көрүнөтүн болса, эки өз ара симметриялы модульдер бирдей жана фазалар карама-каршы арасында графиктерди көрсөтүп койгон. Кирүүкөнүүлөрүн берүү кажет болот, э? Симметриялык түрүндө. Эндиши кубат күчөйткүчтөрү көптөгөн курулгуларда, мисалы радио тараткычтарда колдонулат. Бул курулгуларда кубат күчөйткүчүнүн жүктөмөсү болуп, динамикалык катты дабыстагычтар табылады. Кечиресиздер болду. Энди амалдык күчөйткүчтөр деген бар. Соган көңүл аударатын болсо, амалдык күчөйткүчтөрдө 18 сүрөткө көңүл аударсак, булар адетте 3 бурч менен белгиленет. Онун 2 кириси, 1 инверс жана шығысы болады. Инверсті. Және бір шығысы болады. Белгілеудің сол жағында инверсияны білдіретін дөңгелек шенің болуымен және инверсияның болмауын білдіретін кірістер кейде дөңгелек шенің орнына балдар мына жерде минус инверсия және плюс инверсия кірістер орналасады. Инверсия емес кірістер орналасады. Оң жағында мына амалдық күшейткіштер АК деп отырған бұл амалдық күшейткіш. Амалдық күшейткіштің шығысы белгіленеді. Міне. Шығысы белгіленеді. Сонымен қатар қорек көзі E плюс EN және минус EN жоғары және төмен жақтарында белгіленеді. Одан басқа заманауи амалдық күшейткіштерде нөл балансы және коррекция бар. Амалдық күшейткіштерде күшейту сұлбасын жасау үшін инверсті емес біреуіне сигнал беріледі. Ал шығысынан сигналдың бір бөлігі инверсті кіруіне беріледі. Ол 19 суретке көңіл аудара жіберетін болсақ, күшейткіш жасау үшін амалдық күшейткіштің жаңа жоғарыда айтып өткендей заманауи амалдық күшейткіштерде нөл балл және коррекция бар. Енді амалдық күшейткіштер үлкен кері байланыс коэффициенті КБ деп отырған кері байланыс коэффициенті болғандықтан кері байланыс дегенде үлкен және сұлбаның күшейту коэффициенті, яғни бұл деп отырғанымыз бір бөлінген бетта. Бетта деп отырғанымыз ол әрбір бөлінген бұлар бір бірінен тізбектей жалған тұр. Мына жерде алымында R1, бөлімінде R1 қосылған R кері байланыс. Жүктемелер болғандықтан мұндай күшейткіш терістемейтін күшейткіш деп аталады. Егер кері байланыс жүктемесі нөлге тең болса, немесе шығу сигналы тікелей кіруіне берілсе, мұнда
коэффициент кері байланыс коэффициент бірге тең болады. Бұл сигнал қайталағыш болып табылады. Ол кіру және шығу кедергілерін өзара мына формулаға қатынасқа қондырса осылай келістіреді екен. Яғни кері байланыс бөлшек алымында R1 қосылған R кері байланыс бөлімінде R1. Бұның бәрі егер жақсы анасып жазатын болсақ, бір қосылған R кері байланыс бөлінген R1. Кіру кедергілері өте үлкен, ал шығу кедергілері өте аз. Енді терістейдің күшейткішті қарастырайық, 20-шы суретке қондыратын болсақ, мұнда міне 20-шы сурет, амалды күшейткіштер міне өзіміз білетін үш бұрышты жүктемеде болып тұр мына арада. Сол жақтан кіру тоғы міне енеді. Ал оң жақтан кері байланыс. Е? Оң жақтан кері байланыс тоғы ағып шығады. Және инверстік кіріске енуі мүмкін. Инверстік кіріске енуі. Бірақ ол өте кіші, себебі амалдық күшейткішінің кіру кедергісі өте жоғары, ал кіру кернеуі өте аз. Сондықтан бұл ток нано және тіпті пико ампермен өлшенеді. Оны ескермеуге болады. Сонымен екі ток қалады. И кірісі және и кері байланыс токтары. Олар өзара тең. Олардың мәндеріне ашып жазатын болсақ, ол у кірістің жүктемеге қатынасы R1-ге тең болады минус яғни айырма 0 азайтылған у шығыстың R кері байланысқа байланысты. Коэффициент кері байланыс бұл у шығыстың у кіріске қатынасы болғандықтан мына жерде былай түрлендіріп жаза салуға болады. Коэффициент кері байланыс минус R кері байланыс бөлінген R1. Сонымен терістемейтін күшейткішке қарағанда бірге кем болатын терістелген күшейту коэффициентін алдық. Егер R кері байланыс R1-ге тең болса, онда бір бөлімін қысқарып кетеді де R кері байланыс минус 1-ге тең болып қалады екен. Яғни терістейтін инвертор. Амалдық күшейткіш аналогтық электрондық қондырғыларда кең қолданыс тапқан. Амалдық күшейткіш негізінде құрылған сұлбаларға қосындылаушты, сумматор, яғни айырмалаушты, интегралдаушты және тағы басқа жатқызуға болады. 21-ші суретке көңіл аударатын болсақ, бұнда үш кірісті қолданушы күшейткіштің сұлбасы кесілген. Яғни қосындылап қолданушы, күшейткіштің сұлбасы келтірілген. R1, R3, R4 резистор арқылы U1 кіруі бар, U2 кіруі бар және U3 кіруі бар. Сигналдар беріледі. Енді шығу кернеуі мына қатынасымен анықталады. Білеміз оны жоғарыда физикалық білімімізді пайдаланып жазатын болсақ. Яғни минус R2-нің R1-ге қатынасы көбейтілген. U1 бірінші қосылған R2-нің R3-ге қатынасы U1 екінші және қосылған R2-нің R4-ке қатынасы U1 үшінші. Осының бәрі жақсы алынған. Егер осы кедергілер бір біріне өзара тең болатын болса, осы сұлбадағы R1 ол R2-ге тең болатын болса, ол R3-ке R4-ке тең болатын болса, онда шығуында кіру кернеулерінің қосындысы алынады. R5 резистор кіру тоқтарының өзара теңгеру үшін қосылады. 22-ші суретке көңіл аударайық. 22-ші суреттегі сұлба кіру сигналын яғни кіру сигналдарының деп айтуға болады. Бірінші сигнал кіріп, яғни екі сигнал кіріп, айырмасын алу үшін қолданылады. Мұнда у шығыстың мәні бұл минус R2-нің R1-ге қатынасы. Осының бәрі көбейтілген у кіріс азайтылған у кіріс 2. Интегралдаушы күшейткіштің шығу кернеуі яғни у кіріс
Вақытқа байланысты ұлдаттыға пропорционал болады екен.